Сәлеметсіздер ме? Менің есім Ұлан. Мен алыс ауылдан қалаға келгеніме 5 күн ғана болды. Сіздерге келу себебім мені алаяқтар алдап кеткен сияқты. Мәселені түсіндіріп бересіз бе? Ауылдан келген соң ұялы телефон мәселіміз келді. Сіздің жаңа нөміріңіз ұялы байланыс операторының бәйгесіне қатысып жеңімпаз атанды деген. Шынымды айтсам қатты қуанып кеттім. Түсінікті. Мобильді байланыс операторларының атын жамылып, жасалатын мұндай алаяқтықпен бізде таныспыз. Сыйлығыңыз алып кету үшін осы нөмерге 5000 бірлік құйып жіберіңіз еді. Мен құйып жібердім. Қалай ғана сеніп қалдыңыз? Үлкен қалаға бірінші рет келуім. Мүмкін маған беріп тұрған бақ осы шығар деп ойладым. Кейін ұялы телефонға тағы да SMS келді. Бұл жолы радиодан біз деді. Кездесу белгіленді. Бұл енді қылмыстық топ. Алаяқтықпен айналысатындар оңай ақша жасаудың адам ойламайтын жолдарымен пайда табады. Сіздерге сол үшін келіп тұрмын ғой. Ақымақ басым ештеңе ойлағам жоқ. Содан соң кездесуге бардыңыз ба? Әрине бардым. Үй кинотеатрын ұтып алдыңыз деген соң сыйлығымды бере ме деп ойладым. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Ұлан деген сіз ғой? Иә, мен. Менің сыйлығымды алып келдіңіз бе? Иә, асық болсаңызшы бауырым. Алдымен таныс болайық. Менің есімім Арыс болады. Мен осы қаладағы 8 деп аталатын радионың жүргізушімін. Ана, сенің сыйлығың деген бағдарламаны жүргіземін. Ой, мен бағдарламам арқылы қаншама жандар өзінің бақытын тауып алған. Соның бірі сізсіз ғой. Рахмет. Менің сыйлығым қайда? Енді соны түсіндіріп алайын да. Ең алдымен сыйлығыңыз құтты болсын. Екіншіден кинотеатр қайда қашады дейсіз? Одан да қуанышты жаңалығым бар. Қуанышты? Иә. Қуанышты болса айтыңыз. Былай ғой, біз ұялы байланыс операторларымен жұмыс жасаймыз. Сіздің ана жаңа нөміріңіз бар ғой. Сол 30-ға ие болғаннан кейін біз оны тағы бір 30-ға қатыстырдық. Тағы бір деп ұтып алдым ба? Қазір айтсам қуаныштан жылап жіберейін деп тұрсыз ғой. Рено автокөлігін ұтып алдыңыз. Автокөлік? Иә. Қалай сонда енді менің өзімнің автокөлігім бола ма? Әрине. Оны қашан алам? Енді алғанда былай ғой. Біз мына жаңашыр деп аталатын балалардың қайырымдылық қорымен жұмыс жасаймыз. Яғни сізге салық төлеу керек болады. Ондай көп емес. Мысалы сіз 2,5 миллион төлейтін болсаңыз, автокөлігін алатын болсаңыз, сізге 88 мың теңге төлеу қажет болады. Мен салықтан түскен ақшаны біз қайырымдылыққа жұмсаймыз ғой балаларға деп. Сонда 88 мың теңге берсем, машина маған бере сала ма? Сізге салтанатты түрде табыстайтын болады. Отырасыз да кете бересіз. Жүргізуші куәлігіңіз бар ма? Бар. Тіпті керемет, міне. Бақыт деп осыны айтады. Бақыт өзі іздеп келеді деп досым. Көп-көп рахмет сіздерге. Ай, осындай қуанышты сәттер бізге қашан бұйырады екен, а? Көп-көп рахмет. Ал, сыйлығың құтты болсын онда. Рахмет. Не болса да ұят болды. Атам ауылдан кетерімде аузыңды ашып аңқимай жүр деген еді. Үлкендердің сөзін тыңдамасаң осындай бәлеге шалынасың. Алаяқтардың түр тұрпаты есіңізде бар ма? Иә, ұзын бойлы арық жігіт. Әдемі сөйлейді екен. Әсем күліп әдемі сөйлеу олардың кәсібі ғой. Орысша бір сөз қоспайды. Тура біздің ауылдағы әдебиеттен беретін ағай сияқты. Екі дипломым бар, 20 жыл еңбек еткен әдебиетшіңнен де асып кетеді ғой. Тілдерінің майдалылығы, өз-өзіне деген сенімділігі олардың басты көздері. Ауылдан алып келген ақшамның бәрін жатақханаға төлеуім керек болған. Бір өгізді сатып, ақшасын қалтама басып кебем. Қаланың қара сирағына жем боламын деп ойламадым. Нақты айтыңызшы, алаяқтарға қанша ақшаңыз қолды болды? Ана өсіміз, мына өсіміз деп жүріп, 100 мыңнан асып түстім. Ауылға қайтамын ғой деймін. Асықпа Ұлан, асыққан шайтанның ісі. Біз амалын табармыз. Енді қалай өмір сүрем? Атам айтсам біттім ғой. Жарайды. 88 мың теңге төленгеннен кейін сыйлықты алуға қашан шақырды? Бардым.
көтерсеңші көңілді, бағалай біл өмірді деп қояйын. Қайдағы көңіл? Не деген аңқау адамсың? Бұл алаяқтардың ісі. Сені алдап кетті. Назерке, мен алдау оңай деймісің? Мен адам тани аламын. Қазір әлгі арыс деген келетті, қолыма кілтті береді. Келмейді ол. Киіп алған ақ көйлегін қарашы, тойға баратындай. Назерке, сен өзің менің машина ұтып алғаныма ырза емес сияқтысың ғой. Ертең мақтанасың. Улан аняқ алып бар, улан аняқтан алып кел деп. Ту, көп сөйлейсің сен. Сағат неше болды? Уақыт болды, қаз кеп қалар. Білесің бе, Улан? Мен сен адам баласына қысым жасай алмайтын адалдығың үшін құрметтеймін. Сол үшін сені әлемдегі ең керемет жан деп санаймын. Бірақ көзіңді ашып қараш. Қаланың өмір тартысқа толы. Адамдар тас қорапқа қамалған. Бұл қалада не сені тасың, немесе сені тат. Бұл заңдылық. Назерке, адал адамдар бар мұнда. Бар шығар, бірақ бұл адалықты бүгін күтпей ақ қой. Ауылдағы адамдар қалаға келеді де, өзгеріп шыға келеді. Но соның өзі емес пе? Назерке, келеді деймін, келеді. Туф, мен кеттім. Бұл сенің бірінші және соңғы алданғаның болсын. Сәттілік. Е, тоқта. Ертең машинаның газын басып-басып келіп, алдыңа тоқтай қалсам не істейсің? Назерке! Алаяқтың әлегі деген осы. Е, кешке дейін күттім. Келмеді. Мүмкін кешігіп жатқан шығар деп түнге дейін сонда болдым. Барлығы түсінікті, Улан. Сосын жатақханаға бардым. Комендант шақырып алып, пәтер ақын сұрады. Ақшам жоқ деп едім, қатты ашуланды. Әй, Улан сапай. Тоқтай тұрш. Апай, тыныштық па? Соны сенен сұрайын деп едім. Пәтер ақын неге төлемейсің? Қазір ақшам жоқ, апай. Ақшам жоқ болса, атаңның басына талтаңдап жүрмісің? Апай, жай сөйлеңіз. Жай сөйле дейді. Бұл менің жатақханам. 5 күн болды. Ауылдың баласы ғой, тәрбиелі ғой деп күтіп жүрмін. Апай, мен алданып қалдым. Маған бәрібір, тон алып қалсаң да мені қызықтырмайды. Бүгін төлейсің. Төлей аласың ба? Жоқ, төлей алмаймын. Ондай болса, ескі құсқыларыңды жина да жолын тап. Апай. Сенің орныңды көздеп жүргендер жетеді. Ұқтың ба? Бүгін босатам. Уайымдамаңыз, Улан. Біз бұл істі қолға алайық. Қазір біз жазып алайық. Қоғамдық қордың аты Жанашыр, солай ғой? Иә, Жанашыр. Сосын радионың аты Сегіз. Сегіз? Біздің қалада Сегіз атты радио жоқ. Сіз біздің қалада не бар, не жоғын білмейсіз. Сонда алаяқтар оны білген ғой. Арыстың түр-түрпаты есіңізде болса, біздің суретшіге көмектесіңіз. Фоторобот жасайық, жарай ма? Әрине көмектесемін. Ал сіздің телефоныңызға келген SMS-терді көруге бола ма? Сол арқылы іздеп көрейік. Бір қызығы, сол SMS-тер белгісіз бір себеппен өшіп қалды. Ал соңғы жолы телефон кімде болды? Менің жақын досым Назеркеде. Жақсы, қайта беріңіз. Жатақханаға барсаңыз болады. Ешкім қуып шықпайды. Комендантпен өзім сөйлесіп шықтым. Сіздерге рахмет. Бір нәрсе анық. Алаяқтар Оланның ауылдан келген аңқау жігіт екенін өте жақсы білген. Сенде қандай ойлар бар? Бұл істі екі бағытта жүргізу керек. Біріншісі жатақхана. Алаяқтың өзі немесе оның сыбайласы жатақханамен тікелей байланысты. Себебі Оланның аңқау екендігін және ақшасы бар екендігін білген ғой. Екінші темір жол вокзалы. Улан вокзалдан шыға салып, ұялы телефон сатып алған. Кімнен алды, және оған не етті, соны білу керек. Сонда Уланды алдау операциясы вокзалдан басталды демексіз ғой? Солай болу мүмкін. Бірақ ең бірінші Уланды жатақханаға қайта орналастырайық. Байқұс бала далада қалды. Комендантпен өзім сөйлесем.
Телефон аламыз. Телефон аламыз, телефон, телефон аламыз, телефон, телефон аламыз. Телефон аламыз, ялы телефон аламыз. Телефон аламыз, телефон, телефон аламыз. Қарындасын, телефон аламыз, телефон, телефон. Телефон аламыз, телефон, телефон. Телефон аламыз. Ассаламу алейкум. Уағалейкум ассалам. Телефондар қаншадан? Ай бауырым, әр түрлі бағада. Қайсысын нотасың? No. Бұл енді 30 мың теңге. Сенсорлы экран. Жады 64. Ішіндегі тетікшелерден ғайлы. Телефонды алсаң, ішіндегі нөмірі де бар. О, онда алам. О, бірден келсе кеткеніңе қарағанда, бір жерден ақшаны жаудырасып келесің ау деймін. Жоқ, ауылдан келем. О, де. Мына қалаға бірінші рет келіп тұрмын. Осында жұмыс істеп, орналасып, үйренісіп кетсем бе деп қоямын. Үйренісесің, қорықпа, үйренісесің. Күмәнің болмасын. Әлі арттан қыздардың бәрі сынатын болады саған. Айтпақшы, менен ұялы телефон сатып алған адамдардың бәрі үлкен 30-қа бөленіп атады. Ол қандай 30? Енді білмеймін енді, менен телефон сатып алған адамдардың бәрі артынан келіп рахмет айтып кетіп атады. Кейбіреулер тіпті көлік ұтып алып атады. Көлік? Иә. О, керемет қой. Маған осындай бақ бұйырса ғой шіркін. Бұйырады, қорықпа досым, бұйырады. Айтпақшы, телефоныңа SMS келсе, үлкен сыйлыққа ие болдың десе, мүмкіндігіңді жіберіп алма досым. Жарайды. Телефоның құтты болсын. Рахмет. Қалай, жарыса ма? Жарыса. Айтпақшы, пәтер таптың ба? Жоқ, мына жақта 8-ші жатақханада орналасам уақытша. Жарайды. Жол болсын. Телефон аламыз, телефон, телефон аламыз, телефон аламыз. Телефон аламыз. Аға, телефон аламыз, ыңғайлы, телефон, телефон аламыз. Бауырым, телефон ал, телефон. Телефон аламыз. Әй, шаңыраққа неге қарамайсың? Отырмыз ба, бөрене дей боп. Әлде көзін көрмей ме? Сәлеметсіз бе, сіз жамалсыз ба? Жамал. Істің сотқа жетпей ашылуына көмектесетін қызмет орнынан Анар Мәжітқызы. Менің кінәм жоқ. Өздері төбелесіп жүрген. Әлгі жүгірмек Қуантаев қайттым. Сен тыныш жүр, болмаса қамаласың дедім. Бірақ соңынан өздері татуластау деймін. Сонда не, Қуантаевты қамайсыздар ма? Жатақханадағы тәртіпті өзіңіз орнатасыз. Мұнда шаруам жоқ. Онда неге келдіңіздер? Сіз кеше Ұлан есімді жігітті жатақханадан шығарып жіберіпсіз. Оны қайтадан алыңыз. Ауылдан әкелген барлық ақшасын алаяқтар алып қойыпты. Біз қазір оларды іздестірудеміз. Сізге қояр сауалдарым тағы да болса, мен сізбен жолығамын. Жарайды. Негізі өзі жақсы бала. Енді бізде адамбыз ғой. Жүрегім ауырып, жаным ашып кетті өзіне. Жақсы, сау болыңыз. Сау болыңыз. Мысалы, сен ауылдан келсең, не істейсің? Бірінші, телефон сатып аласың. Телефон сатып тұрған адам көңілді болса, онымен сөйлесесің. Тіпті қуанышты екеніңді айтып, қаланы мақтайсың. Ал егер телефон сатып отырған адам алаяқ болып шықса, онда сен оған ең жақсы жемтіксің. Біздің Ұлан да осы қармаққа ілінген сияқты. Егер Ұланның қай жерден телефоны алғаны есінде болса, сол маңды шолып шығуымыз керек. Ұлан алдымен жатақханаға орналасады. Содан кейін оған SMS келеді. Яғни оның жатақханаға орналасқандығын және жағдайының жаман емес екендігін білген сияқты ғой. Ойлай берсең, бойлай бересің. Ұланнан қалаға келгелі бері кімдермен жақын араласқанын сұрастыру керек. Ұлан, сіз қалаға келгелі бері кімдермен жақсы араластыңыз? Қалаға бірінші рет келгеніңіз туралы кімге айттыңыз? Мен тек өзімнің жақын досым Назеркеме сөйлестім. Сосын шамалап емен. Бірақ ол кісімен адам ұсап сөйлесу мүмкін емес. Түсінікті.
Назеркемен сөйлескеніңізді бұлай қоя тұрып, Жамал апайыңызды тексеру керек екен. Бұл кісі мен ақша бар екенін білді. Өйткені мен кегенде пәтер ақыны 5 айға төлемді айтып қойдым. Солай ма? Ал вокзалда жүргенде ешкімен сөйлескен жоқсыз ба? Сөйлестім. Әлгі ұялы телефон сататын жігітпен. Ол маған айтты, егер менің номерімді алсаң, 30-қа кенелесін деп. Енді бәрі түсінікті болды. Мен оның қай жерде тұратынын да жатқа білем. Жақсы, онда ертең сол жерге барып, бәрін тексерейік. Жарайды. Орның ауыстырған сияқты. Біздің бала таппай жүр ғой. Таппай жүргеніне қарағанда телефон сатушының бұл іске қатысы бар. Ұлан, шақырайық, босқа үрленбесін. Ұлан! Ұмытып қалып таппай жүрген жоқсың ба? Жоқ. Әлгі адам жоқ. Болса танимын ғой. Жүріңдер қайтайық. Бұл маңда 100-ге жоқ сауда орындары бар. Соның 20 шақтысы телефонын сатумен айналысады. Уақытымызды босқа шығындамайық. Сәлем, Назерке. Сәлем, Ұлан. Сені көргеніме өте қуаныштым. Назерке, мен ақымақпын. Кешір, сен сөзі тыңдаған жоқпын. Жарай тойымдама. Әрбір адам бір қателікке қақсы болады ғой. Өміріңе сабақ болады. Бұдан кейін біреуге сырыңды айтпас бұрын, ойланатын боласың. Мен сырымды сенің басқа кімге айтам? Алаяқтар табылатын сияқты ма? Білмеймін. Істі сотқа жеткізбей ашу қызметі айналысып жатыр. Жарай тойымда мен кетейін, асық сен. Сау бол. Сау бол. Арысым ай, арысым! Неге жоғалып кеттіңдер? Мұна Жаман апайыңның қал жағдайын біліп тұрмайсыңдар ма кел? Ой, апай түсініңіз. Ары бері күйбең тіршіліктің қамымен жүріп. Не ғой апай, қалай сөзіңіз? Жатақхана тұрғындары тәртіпті ма? Әй, анау екінші қабатта Қуантаев бар еді ғой. Содан ақша шығады. Не біреудің мұрнын бұзады, не өзінің мұрнын бұзады та жүреді. Әй, ол төбелес үшін жаралған жан емес пе? Айтпақшы, апай. Жатақханада оң-солын танымайтын студенттер жоқ па? Біреуі бар еді. Екіншісі кеп тағы қосылды. Есімі Марлан. Аспаннан түскендей. Жыныма тиеді тұр. Марлан дейсіз бе? Номер жоқ. Бар. Оны қайтейін деп. Енді бізде ауылдан аузын ашып келген студенттерге арналған қаланы үйретіп-үйретін ұйымыз бар. Әй, көмектесіңдер берейін. Бірақ бар ғой. Осы сендер кеткелі жатақхана дым қызықсы болып кетті. Анда-санда кеп, мені қуантып тұрсаңдаршы, әлде мүлде сағынбайсыңдар ма Жаман апайларыңды. Апай, қайдағын айтпақшы, сіз шақырсаңыз, Антарктидан өзінен болсын келеміз ғой, апай. Антарктидан келмей ақ қой, Астанаңнан келіп тұршы өзі. Міне нөмірі. Өзі бір аңқау бала. Үш күннің ішінде аңқаулығынан елесте алмайтын болады, апай. Қорықпаңыз. Әй, тек менің саған нөмір бергенде ешкім айтушы болма. Бөлләқи, бөлләқи, апай. Айтпай ешкімге. Өй, жақсы апай. Сау болыңыз. Жақсы арыс. Жағым болсын. Ай, арыс. Жігіттің төресі қой шіркін. Сізді алдап, ақшаңызды қолды қылған алаяқтарды таптық. Бұл екі адам болып шықты. Бірақ та ақиқатты ашпас бұрын Ұлан мен Жамал мәмілеге келу керек. Ұлан, сіз Жамалдан күдіктенетініңізді біз білеміз. Жамал, сіз Ұланды жақтыртпайтыныңызды біз жақсы білеміз. Ұлан өте ақ көңіл жігіт екен. Ал сіз, Жамал, негізінде адал адамсыз. Жарайды. Мен Жамал апайдың бұл іске қатысы бар деп ойлағаным дұрыс болмады. Ұлан, өткенде біраз дауыс көтеріп жібердім. Кешір. Ал енді оқиғаның қалай болғанын басынан баяндап берейік. Біз алаяқтарды жатақхананың маңынан іздеуді жөн көрдік. Ұлан, алданған күні біз жатақханада кімнің пәтер ақы төлегенін білдік. Ол Сағдат есімді жігіт екен. Және Сағдат бірден 5 айға ақшасын төлеген екен.
Содан кейін біз бұл іске Уланның досы Назеркені қостық. Назерке Сағдаттың бөлмесіне барып, ол туралы барлық ақпаратты жинауға тиесілі болды. Я кіріңіз. Сағдат, сәлем. О, Назерке, қалайсың? Кел, төрлет, отыр. Рахмет. Үстел үстіне ұялы телефон үйіп қойыпсың ғой? Жұмыс қой. Мен вокзал маңында телефон сатамын. Кәсіпкер екенін білмеппін. Қойшы, қайдағы кәсіпкер? Ақша жетіспейді. Ақша жоқ дейсің, пәтер ақы төлеуден бірінші орында келе жатсың ғой. Аузына сөз тұрмайтын Жамал апайың айтты ма? Өткенде телефондар жиі сатылып, біраз жиған тергенімде пәтер ақын төлеп тастағым. Мынау сенің телефоның ба? Иә, міне мынау менің телефоным. Сурет көрсем бола ма? Иә, әрине көре бер. Назерке, чай ішесің ба? Иә, жарайды. Сағдат, әуре болмай ақ қой. Мен сен қал жағдайыңды білейін деп келген ғой. А, жарайды. Келіп тұр, Назерке. Иә, жарайды, сау бол. Сау бол. Сосын біз Назерке біліп берген нөмірді аңдуға алдық. Сөйтіп, Сағдаттың нөмірі тыңдауға алынды. Сағдаттың жұмыс жасайтын орнын аңдыдық. Сол вокзалдың қасында екен. Сағдаттың бұл іске қатысты екендігін дәлелдеу үшін біз бір тәжірибе жасадық. Иә, біздің Анар ауылдан келген қыздың образына еніп, сөмкесін сүйретіп Сағдаттың қасына барды. Телефон аламыз, телефон, телефон аламыз, телефон. Телефон аламыз, телефон, телефон аламыз, телефон. Ұялы телефон аламыз, телефон, телефон аламыз. Телефон аламыз, қарындас телефон аламыз, телефон, телефон аламыз. Телефон аламыз. Телефон аламыз, телефон, телефон аламыз. Ұялы телефон аламыз, телефон, телефон аламыз. Телефон аламыз, телефон аламыз, телефон аламыз. Ұялы телефон аламыз. Қарындас ұялы телефон аламыз, телефон аламыз. Маған телефон керек еді. Сау болыңызшы. Таңдаңыз, бізде қыздарға арналған мынандай әдемі телефон бар. Маған ұнайды. Қанша тұрады? 20 мың теңге. Ұнап тұрса алып алыңыз. Қазір бәрі қымбаттап жатыр. Жақсы. Нөмірінде бірақ ала салайын. Нөмір сыйлыққа. Ішінде нөмірі орнатылған. Айтпақшы, менен ұялы телефонға нөмір алғанның бәрі үлкен 30-қа егер болып атады. Рас па? Yeah. Сонда қалай? Жақын күндері сіздің телефоныңызға SMS келеді. Үлкен сыйлыққа егер болдыңыз десе, мүмкіндіктен айырылмаңыз. Жақсы, жарай. Жақсы. Әлі маған келіп, рахмет айтасыз. Рахмет. Сау болыңыз. Телефон аламыз, телефон, телефон аламыз, телефон. Телефон аламыз, телефон, телефон аламыз. Телефон аламыз, телефон, телефон аламыз, телефон. Телефон аламыз, телефон, телефон аламыз. Соңынан Анардың телефонына SMS келді. Біз бірлік сал жібердік. Тура Уланның оқиғасы қайталанды. Маған бір жігіт хабарласып кездесейік деді. Мен келістім. Әлгі алая жігіт хабарласып кездесейік тұрып сөйлестім. Анар, саламатсыз ба? Келдіңіз. Сіздің келгеніңізге қуаныштымын. Мен де қуаныштым. Анар, білесіз бе, сіз 60 мың теңге көлеміндегі ең жоғары брендтегі Опа Далафты алдыңыз. Сондай-ақ үй кинотеатрда сіздікі. Шынымен ба? Қашан ала аламын? Былай ғой, сіздің жаңа нөміріңіз 30-қа ие болды. Бірақ салық төлеу керек болды сізге. Енді ол менің емес ұйымдастырушылардың қойған талабы. Салықтан түскен ақшаны біз қайырымдылыққа жұмсаймыз. Сізге қазір бар болғаны 30 мың теңге төлесеңіз, 100 мың теңге көлеміндегі 30-қа ие боласыз. Жақсы, төлеймін. Сосын сіздің 30-ыңыз жайлы радиодан хабарлайтын боламыз. Сондықтан мына диктофонға достарыңызға, ата-анаңызға құттықтау орнатсаңыз болады. Жақсы.
Баршаңызға жалынды сәлем. Менің есімім Анар. Мен бүгін үлкен сыйлыққа ие болып отырмын. Бақыттан басым айналып, не айтарымды білмей отырмын. Мен таныған барлық адамдарға үлкен сәлем. Ұйымдастырушыларға көп-көп рахмет. Бәрекелді. Қазір, бір минутқа. Е, алло? Тыңдап тұрмын. Жарайды, оны хабарласамыз сосын. Кешірім сұраймын. Жақсы, мен кете берейін. Жарайды, жақсы, сау болыңыз. Сосын біз Арыстың өз сыбайласымен кездесуін күттік. Сағдаттың бұған қатысы бар екенін толық дәлелдегіміз келді. Олар екеуі саябақта кездесті. Арыс сыбайласына, яғни Сағдатқа оның үлесін берді. Біз осының барлығын камераға жазып алдық. Сосын оларды тұтқындадық. Олар бар кінәсін мойындады. Ал Улан туралы жиналған ақпаратқа келетін болсақ, Сағдат Уланның ауылдан келген аңқау бала екендігін бірден түсінді. Оны ұтыс туралы сендірді және бұл ақпаратты Арысқа хабарлады. Улан өзінің үлкен қалада қайда орналасатынын айтқан. Сағдат оны Арысқа айтқан. Ал SMS жіберіп, кездесуге келіп жүрген сол Арыс, бұрын қаламыздағы әуе толқындарының бірінде бағдарлама жүргізген. Сондықтан сыйлық жайлы айтып сендірген. Ал Арысқа келетін болса, ол комендантты жақсы таниды. Өткен жолы келгенде Марлан есімді баланың нөмірін сұрап алған. Оған SMS жолдап тура осындай айланы өткізбекші еді. Бірақ та біз оған тосқауыл болдық. Міне, бар болған осы. Қайта бұл алаяқтар аңқаулықпен жұмыс істеген. Егер кәнігі алаяқтар болса, ұстай алмаушы едік. Естеріңізде болсын. Ешқандай радио SMS жолдамайды және бірлік салсын деп айтпайды. Ал сыйлыққа салық салу ол атымен жоқ нәрсе. Қандай да сыйлық радио толқында тікелей эфирде ойнатылады. Осының барлығын естеріңізде сақтаңыздар және достарыңызға айта жүріңіздер. Түсінікті ме олар? Жарайды. Ал әлгі Арыстың жағдайы не болмақ? Сағдат ше? Айтпақшы, Сағдат 5 айдың ақшасын төлеп қойған. Ол ақшаны Улан төледі деп есептеңіз. Ал енді сауалдарыңыз болса, қоя беріңіздер. Сіздерге рахмет. Үлкен рахмет. Біз жүрейік. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Мына Уланың менің жас кезімді еске салды. Қалаға келген кезде осындай ашық ауыз едім. Ай, Анарай.